Сәлем, достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін нарезка дайындаймыз. Дастархан көркін беретін сырны колбасыны нарезкалар. Алдымен үйде кез келген колбасалармен, яғни менден ал жерде индейкі, докторский, болмаса сервелаттарды салями қолдана берсеңіз болады. Ыдысыңыз әдемі көріну үшін домалақ немесе осындай төрт бұрышты ағаш ыдыстарды қолдансаңыз да болады. Мен оливки қостым. Твердый сыр. Осылайша кубик қылып, яғни текше қылып, кесіп, әр жерден қосып шығамыз. Яғни цветовая гамманы ұмытпаймыз, ол үшін осындай қызыл, жасыл, сары кезектестіріп қойсаңыз болады. Менде қиярдың екі түрі, соленый огурцы, яғни тұзды қияр, және помидор қостым. Дастарханыңыз көркін келтіру үшін цветовая гамманы ұмытпаймыз. Дастарханға ұсынуға дайын осындай нарезка. Әдемілеп безендірсеңіз, дастарханыңыз көркін келтіреді. Ас болсын!